Дизель отынның тапшылығы әсерінен адамдар АИ-95 жанар майының жоқтығына шағымданып жатыр. Мағзум Мырзағалиев жанар жағармайды елден шығару фактілерінің барын атап өтті. Егер жанар жағармайды заңсыз шығару тоқтамаса, онда мұнай өңдеушілердің жұмысы нәтижесіз болады, дейді ол. Шымкент мұнай өңдеу зауытының жұмысы тұрақты. Қазіргі уақытта өндіріс жоспары толық орындап отыр. Жыл соңына дейін рекордтық 6 142 мың тонна көлемде мұнай өңделеді деп күтілуде. Бұл тәуелсіз Қазақстан тарихындағы ең үлкен көрсеткіш. Павлодар мұнай өңдеу зауытына сапарымызда айтылғандай, жанар жағармай нарығындағы күрделі жағдайға көршілес елдермен жанар жағармай бағасының айырмашылығы мен Қазақстан Республикасында өндірілетін мұнай өнімдерінің сыртқа кетуі, әсіресе дизель отынының заңсыз тасымалы себеп болып отыр. Басқарма төрағасы Мағзум Мырзағалиев Шымкент мұнай өңдеу зауытының жұмысымен танысып шыққаннан кейін кеңейтілген жиын өткізді. Онда мұнай өңдеу зауыты қызметкерлері жұмыстың тұрақты жүріп жатқанын, тіпті жоспарды асыра орындайтындарын мәлімдеді. Былтырғы қарағанда 1 миллион тоннаға артып отыр биылғы мұнай өңдеу көлемі. 1 миллион 200-ден артық бензин шықты, 1 миллион 100-ден артық дизтоплива шықты. Жұмысымыз енді биылғы жоспарланған, ноябрьде жоспарланған ремонтты ішкі нарық ситуацияға байланысты келесі жылғы ортасына ауыстырып отырмыз. Мырзағалиев зауыт басшылығына Қазмұнайгаз өңдеу блогымен бірлесіп мұнай өнімдерін заңсыз әкету мәселесі бойынша қажетті материалдар дайындауды тапсырды. Ал одан кейін барлық құжаттар уәкілетті мемлекеттік органдарға жіберіледі.